көп бір, бері осы жерде қырық алтыншы жылы туылғанмын сондан бері осы ауылда жасаймыз біздің ауылда жасағалы бері осы жол мәселесі жuдa қиын еді ауылға келсек скорыйлар келе алмайды балалар батпақ мектепке жеті километ, бес километрден артық жерге қатынайтын еді қазір жолдарымыз әруан болды мен Шоман әрің хакимиятына, жоғары кенесілеріне мұражат етіп едім. Мұражатым ғорыланды. Міне кей жол болды. Бұл ғорыланған жоғағы кенеске, хакимиятка барлығына арахмет айтамын ауыл тұрғылары атынан. Міне кей біздің жолларымыз жақсы болды. Келешегіміз парған арахмет сау болың әмменізге. Бұрынғы дәуірлерден әзіргі дәуірлары б батпақ еді жол шаң еді машиналар келе алмайтын еді хазір той мерекеге де жүдa жақсы болып қалдық той мерекесі жолда қалатын еді машиналар үйге келе алмайтын еді біреу біреудің үйіне барсақ дасторхан қжақылап батпақ тізеден болып жүретін едік жауын қар жауын болды той мереке болады ауылда соларды мінекей әрбір ауылдың үйлеріне шеем апарып қойыпты мінекей қазір 500 жүз метрдей жерді оңлап берді бұл басыларға рахмет ауыл жақсы қаламен теңлестік газ свет водопровод әммесі бар қаламен теңлестік құда қаласа мен қазіргі жасыларға жүда шүкіршілік ету керек себебі бұл ауыл қазір жүда жақсы мінекей ә, президентімізге келіп мың мың шүкір рахмет кредитлер беріп отырыпты ә, жас ә, семья балаларға екі гектардан жер беріп жатырыпты ее егерде іслейтін балалар болса мүмкіншілігі болса соларда барлық мүмкіншілік тудырып қойыпты бірақ жастар соны істеу керек тілегім барлық уақыттарында меннеттен қашпау керек меннеттің түбі ірәәт ірәәт болады біздер уақытларымызда барлық уақыттарыда барлық жоқшылықларды көрдік зағара жедік қазір барлық тоқшылық той мереке шашын аспанымыз Болады жүдә жақсы men тілеgіm мейнеттен қашпай жұмыс істеу керек бұған hamma жоғары оқу орындарына бітіріп келсін мәйлі ауыл қожалығында істесін түбінде мейнет түбі рахат болады